Жылдам хабарнама. Ассалаумағалейкум арма қазақ. Ақтөбеде номер 23 мектеп өртеніп кетті. Бұған не себеп болды? Егер осы турсында толығырақ мәліметке ие болғыңыз келсе, онда арнамыздағы подписаться және де бір ғана лайк түймелерін басып, видеороликтерімізді соңына дейін қарастырыңыз. Ал онда біз бастадық. Ақтөбе облысында номері 23 мектепте өрт шығып, оқушылар мен оқытушылар эвакуация жасалынды. Өрттен зардап шеккендер жоқ. Қызыл жарын дер кезінде жойылды. Бүгін таңда 8-де мектептің бірінші қабатында жойылған кабинеттен өрт шыққан. Шаруашылық меңгерушісінің кабинеті толығымен жанып кеткен. Білім ордасындағы толығымен қауіпсіз жерге көшіріп жіберілді. Қазір кеткен шығындар есептеліп жатыр. Алдын ала болжам бойынша тоқ желісіндегі қысқа тұйықталуынан шыққан. Метқұл Қосымбаева қалалық білім басқармасының басшысы. 1 маусым балалардың қайтарылды. Қазіргі кезде мектеп ғимаратында иіс бар. Сондықтан ғимаратты тазарту жұмыстары жүргізілуде. Бүгінге мектепте тоқ пробниктері тексеру жұмыстары жүргізілуде. Бізді тамашалауды жалғастырыңыздар.